мына жерлер. Міне, мына сүйегі көрініп, мына аяғым ісік болады, міне. Бұл жалпы больницаға қаралдыңыз ба сіз? Қаралғанда да кетпейді. Тек 10 күн жатам, болған маған андай никотинка, диклофенак соларды салады ғой бұған. Сосын жаңағыдай не, гормон салады. Соларды ғана не болады, некелар. Мына ішкеннен кейін маған 3-4 күннен кейін ба, жаман ауырды өткенде айтып қосып. Сосын мына қолым көтертпейтін екен, иығым көтертпейтін. Мына бүйтіп қозғала алмаймын, мына осы оң иығымда. Бүйтіп көтереді, мына бірдеңе алайын десем, мына жетпейді, мына жерге тартып, мына жерге тас жібермейді мына жерге. Сосын кішкене осы иығым кішкене қазір бүйтіп қозғалып, бүйтіп неке бүйтіп айландырып, бүйтіп кішкене. Сосын мына шашық дейміз ғой. Осы ең жаңа қозғалып келатыр мына. Шашық неке. Мына қоны қатып қалған еді ғой, мына қозғалмай. Сол енді қозғалып, сосын аяғым бүйтіп мына басты қозғалмайды мына. Иә, бүйтіп қозғалмайды. Мына жерлер ісіп кететін еді, осы ісіктері қайтып. Тап неше ай болды? Неше айда? 3 ай. 3 ай болды. Мынаны 3-ші рет алып жатыр мынаны. Мынаны 2-ші рет алып жатқанмын ғой. Ісіп тұрды ма сонда? Иә, мына қолым мына міне. Мына қолым ісіп қой мына. Қазір осы ісіп кететін еді. Мына сүйек көрінбейтін еді мына. Мына бүйтіп айланбайды ғой, мына қасық ұстай алмай қалдым да, беті қолым жуайын десем су тұрмайтын еді қолымда. Енді қазір бүйтіп беті қолымды бүйтіп таңышып, содан кейін айтып мына көзім катаракта ғой менің. Сосын мына көзім өткен алдында бүйтіп не алып, ойбай мына көзім тағы бір не қылып келатыр екен ау деп бұлдырап көрінбейді да, анық көрінбейді да. Содан кейін кешегіде бүйтіп бірдеңе бүйтіп не аламын да, бүйтіп бірдеңе бүйтіп аламын, бүйтіп бұрыштан не қылып кете берді, соны бүйтіп аламын. Содан кешегіде бүйтіп қарап телевизорға бүйтіп ойбай, мына көзімді ашылайын деген ба, бүйтіп деп қоймын, мына кәдімгідей қазір кішкене ашылайын. Амен бұның пайдасы бар ғой көзге де. Мына көзімді байқап жатырмын мен. Мына көзімді бүйтіп жұмып қоямын ғой, бүйтіп ойбай, бұрынғы мынаны не қылмайтын, анық тез бүйтіп сурет бүйтіп анық көріп жатырмын да. Әйтпесе мынаны жасаттым дедім, мен жасатқанмын ғой. Операция жасадым. Иә, катаракт. Осы ақ не қаптап кетті ғой, екі көзімізді жасатып. Бұрын мен гормон іштім ғой, гормон шебер сол не қылып тастаған дейді да маған. Содан кейін сол гормоннан басқа ештеңе ішпедім, бірақ жатамын, 6 ай сайын жатып тұрмын, бірақ одан ешқандай не болған жоқ та. Мен алдын балдақпен немен жүретін едім, осы былтыр күзден бастап мына аяғым деген, даже балдаққа да болмай қалды да, мына аяғым. Содан кейін ойбай, не болды енді. Содан кейін осы нелерді көріп, жаңағыдай, нәтижесін көріп жатқан нелер бар ғой, енді сол телефоннан көріп, сосын өзім енді хотя бы шай ішейінші деп өзім басынан сөйтіп не қылдым. Содан бері енді 3-ші рет алып отырмын ғой, бұйырса. Осыны ішіп не қылып отырмын. Иә, пайдасы тиіп. Бұйырса офиске келіп өзіңіздің аузыңызға результат деп көрсететіндей. Бұйырса Құдай соңында бұйыртсын деп. Иә, жалпы енді тілеймін ғой, әр ішкен адамға пайдамыз тие қойса екен деп. Аяғым кәдімгідей жеңілденіп қалды бірақ та. Көп адам жаңағы сенбейді да, бір алдын ала сөйлетіп қойғандай болса. Ашитын еді ғой, түнде ұйықтай алмайтын едім мен. Алдын сіз айтып едім ғой, мен сағат сайын оянамын деп. Қазір деген таңертең бірақ тұрған істеймін алдық қой. Ашып ұйықтатпайтын едім мына тізе да. Қазір сол ашылмайды, ашуды қойды сол. Бұрын қарағанда жақсымын әйтеуір. Шүкір. Өз-өзін кішкене өзім сол живой өзім келіп видео түсіріп өз аузыңыздан менің сөйлегенім емес, өзіңізден живой кәдімгідей видео түсірейінші деп келіп едім ғой, өзіңіздің рұқсатыңызбен кәдімгі. Не айтамын да, не аламын, алдап не аламын деймін да, әйтеуір мен түн жағып отырмын ғой. Өзім нәтижемді әйтеуір не алып жатырмын да. Әйтеуір өзімді қуанып жатырмын өзім. Иә, бәріміз сол. Сізге де рахмет, бәрін түсіндіріп басынан дейін да, әйтеуір айтып түсіндірмеген не аласыз ғой, әйтеуір түсіндіріп жатырсыз.